Әлемнің мен деген дизайнерлерін жинап алып өткізетін әйгілі Fashion Week'ті білмейтін жан жоқ, Ақтөбе бүгін тура сол сән астанасы Париждің кейпіне енді. Аймақта апта бойы ұлттық дәстүрді дәріптейтін сыбаға фестиваль өтіп жатыр. Дәстүрлі дефиле сол фестивальдің аясындағы шара. Этно стильдесе бұрынғы кең етек көйлек сыртынан бешпен киген апаларымыз көз алдымызға келеді. Ал қазір ол көйлектерді тек әже емес, жас қыздар да киеді екен. Жалпы қазақстандық дизайнерлердің туындысын тек Наурыз мерекесінде киеді деген ескірген пікір. Шеберлердің арасында қазіргі заманға лайықтап ескіні жаңғыртып жүргендер де бар. Қазақтың ұлттық киімдерін тек қана наурызда, мерекелерде емес, жай күндерде киюге үндеймін, шақырамын. Жай әйтеуір бір еліктеушілік емес, қазақтың ұлттық өнерін зерттеп, музейлерден еңбектерін зерттей отырып, шынайы нағыз қазақ киімін киюге дұрыс деп ойлаймын. Дәстүрді дәріптейтін фестиваль болғаннан кейін тек ұлттық киім ғана емес, сондай-ақ қолөнер зергерлердің де көрмесін қатар ұйымдастырыпты. Құрақ-құрап, шет оқып, киізді өңдейтін шеберлердің туындыларына қызығушылық бар екенін байқадық. Әсіресе Лейла Тәженованың қолынан шыққан туындыға аялдамаған адам кемде-кем. Ерекшелігі өзгелер секілді бамбук сабағынан емес, баяғы әжелеріміз секілді табиғи шит оқиды. 2009 жылдан бері Ақтөбенің оқушыларын осы өнерге баулып жүр. Шиді маған жинап береді, Мұғалжар ауданында жинап береді. Шалқар ауданында өседі, Байғанинде жақсы шилері бар. Маған сол тапсырыспен 4-5 бума жинап алып береді. Өзім тазартам, балдарға көрсетейін, балдар білсін ши деген не екен. Дизайнерлер өзіміздің өнімнің бағасы қымбат деген түсініктен арылатын кез келе жатқанын айтады. Неғұрлым жеңіл өнеркәсіппен айналысатындар саны көбейген сайын бәсекелестік артқан. Ол бағаға да әсер етіпті. Эксклюзив шапан жадағайлардың бағасы 150 мың теңгеден басталып 15 миллион теңгеге дейін жетіп жығылады. Жалпы осы фестиваль аясында біз салт дәстүрімізді насихаттау, өскелең жастарға жеткізу. Бір аптаның ішінде бізде осындай шаралар өтетін болады. Жалпы барлық салаларды, бағыттарды қамтимыз. Сонда қайырымдылықпен аяқталатын болады. Фестивальде әр күннің атауы бар. Мысалы, бүгін қазақ ұлтының қолөнер кәсібін насихаттауға ден қойса, ертең ұлттық спортты дәріптейтін салбурын өтеді. Одан кейін ұмтылып бара жатқан ұлттық дәмге арналған береке күні жоспарланған. Ақпай Сұлтан Марат Ақажанов, Еуразия бірінші арнасы, Ақтөбеден.